Дәрігерлер ісі жаңаша сипат алды. Ішкі істер министрі күдіктілерді қамауға алуға қалалық полиция департаменті басшысының қатысы бар жоғын түсіндірді. Қауіпті бизнес аудан саудасынан түсетін жылдық табыс есептелді. ТМД назары Ереванда. Онда Еуразиялық экономикалық одақ елдері бірыңғай қаржы нарығын құруға келісті. Қытай әскери күшін паш етті. Бейжіңде соңғы 70 жылда болмаған ауқымды әскери парад өтті. Америкалық арман 2021 жылы үлестірілетін жасыл карталарға өтінім қабылдайтын күн белгілі болды. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Жайлыбекұлы күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Қайырлы кеш. Қостанай облысы бойынша қылмыстық істерді атқару жүйесі департаментінің басшысы өз-өзіне қол жұмсады. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев та бұл мәліметті растап отыр. Әуелі полиция департаментінің басшысы Александр Гласко Нұр-Сұлтан қаласында іс сапармен жүрген кезінде қайтыс болды деген ақпарат шыққан. Мұнан соң әлеуметтік желілерде сақшының суицид жасағаны туралы ақпарат тарап кетті. Артынша Қостанай облысы бойынша полиция департаментіндегілер желіге тараған ақпарат шындыққа жанаспайды деп өз пікірлерін айтқан болатын. Қазіргі аталған мәселеге қатысты қылмыстық іс қозғалған, тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Ал Күдебаевтың ісі бойынша дәрігерлерге ешкім қысым жасаған жоқ. Тіпті тексерісті ішкі істер немесе прокуратура жүргізген емес. Дәрігерлерді қамауға алу шешімін сот шығарды. Бұл туралы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев айтты. Ал қамауға алынған ақ халаттылардың шашын алып тастау қысым демей немене дейді заңгерлер. Бұған сала басшысы не деп жауап берді екен? Шым-шытырық-шытырманға айналған іске Арай Сүгірбай да араласып көрді. Бір апта бойы көптің талқысына түскен дәрігерлердің ісіне қатысты бүгін ішкі істер министрі де түсінік берді. Оның айтуынша полиция департаментінің басшысы Серік Күдебаев лауазымдық қызметін пайдаланып қамауға алу туралы пәрмен берген емес. Тіпті ұлы жұмыс істеген прокуратураның да бұл іске түк қатысы жоқ деді ол. Во-первых, Министерство внутренних дел, ни прокуратуру, где работал сын Серика Кудебаева, следствие не проводило. Следствие проводил третий орган, это служба экономического расследования. Никакого давления ни со стороны Министерства внутренних, ни со стороны прокуратуры не было. Данный орган сам принимал это решение, и, вы знаете, санкцию дает всегда только суд. Бәрі соттың шешімімен болды десе де, оны дұрыс деп құптап отырған ешкім жоқ. Күні кеше ғана осы іске тікелей қатысы бар судья қызметінен босатылды. Жоғарғы сот 20 жылдық тәжірибесі бар, жұмысын тыңғылықты атқарған қызметкерін заңды өрескел бұзды деп отыр. Загиевті судьялық қызметке тарту туралы шешімнің күші жойылды. Ол бұдан былай сот төрелігін жүзеге асырумен айналыспайды. Судьяны тәртіптік жауаптылыққа тарту мәселесі Қазақстан Республикасының сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы конституциялық заңның нормаларында көзделген тәртіпке сай қаралатын болады. Заңгерлер жоғарғы соттың бұл шешімін құптайтынын жеткізді. Себебі мемлекетке қауіп төндірер қылмыскер немесе елден қашуға әрекет жасаған қашқын емес дейді. Күдіктілерді мүлдем жаппайды. Өйткені бұндай істер 4 айдан 8 ай, 1 жылдан астам жүріп жатқан жағдайларда болды. Өйткені экспертиза тағайындау, қажетті экспертті таба алмайтын жағдайларға келеді. Сол себептен бұнда бұл ауыр дәрежедегі қылмыс емес, қамауға не үшін алады? Өйткені ол азамат, яғни тергеуден немесе соттан қашып кетуі мүмкін деген. А бірақ та біздің жаңағы медицина саласында қызмет атқарған азаматтар, олар қайда қашады? Жалпы елімізде осындай мәселелерді шешуде соттың осалдығы байқалып жатқан сыңайлы. Осы ретте салалық судья қажет деп дәрігерлердің шырылдап жүргеніне де біраз уақыт болыпты. Себебі мұндай жағдайлар жиі қайталанып жатады. Ежегодно мы видим где-то 500-600 обращений. Жыл сайын сотқа медицина саласы бойынша 500-600 шағым түседі, соның 10-15-і ғана сот шешімімен аяқталады. Бізге арнайы соттың керегі жоқ. Тек қалалық соттардың маңынан медицинаға маманданған судьялар болса жеткілікті. Саланың бүге-шігесіне дейін білетін қорғаушылар керек. Денсаулық сақтау министрлігі жанынан жоғарғы медициналық кеңес құруды ұсынамын. Естеріңізде болса, бұдан бұрын қамауға алынған хирургтың шашын тақырлап алып, моральдық қысым көрсеткендігі айтылған. Алайда министр Тұрғынбаев бұл тергеу изоляторындағы нормаға сәйкес деді.
Көптің арасында дау тудырғаннан кейін бе сала басшысы бұл ережені мүлде алып тастауға бұйрық беріпті. Енді соттың шешімі шықпайынша күдіктілердің шашын алуға тыйым салынады. Арай Сүгірбай, Виктор Джигерс, Атамекен, Бизнес арнасы. Қамауға алынды деген Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнзоровтың ісі әлі сотқа жетпеген. Бұл жайында арнамызға Алматы қалалық соты баспасөз қызметінің бас маманы Абай Жарылқасын хабарлады. Облыстық сотта істен бей хабар. Еске салсам, 27 қыркүйекте Алматы облысы әкімінің орынбасары ұсталғандығы жөніндегі ақпарды Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов ресми растап, оның Алматы қаласында изоляторға жеткізілгенін айтқан. Ұлттық бюро өкілі тек тағылған айып жөнінде білмеймін деді. Кейін әлеуметтік желіде тергеу құжатының көшірмесі тарап кетті. Онда Мәнзоровқа Қылмыстық кодекстің 128-ші бабы бойынша айып тағылғаны жазылған. Бұл пара алу фактісі. Алматы қаласына мамандандырылған ауданаралық тергеу сотына Мәнзоровқа қатысты іс материалдары түспеген. Негіз үш күннің ішінде ішсіз керек қой? Иә. Бірақ сіздерге әлі түспеді. Санкциялауға. Ал кісі ол бостандықта жүр екен деген қаншалықты рас ақпарат? Ондай ақпарат мәлімет маған белгісіз. 57 жастағы Бағдат Мәнзоров Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың орынбасары болып 2 ай бұрын тағайындалған. Оған дейін 9 жыл Алматы қаласының Алатау ауданын басқарды. Былтыр осы қаланың құрылысты басқару басқармасына басшы болған, қылмысы да дәл осы қызметіне қатысты көрінеді. Биыл қазына кірісін 95 миллиард теңгеге арттыру ұсынылды. Бұл туралы үкіметтің бүгінгі отырысында ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов айтты. Оның 12 миллиард теңгесі салықтық түсімдер болса, 83 миллиард теңгесі өзге табысқа тиесілі. Салықтық емес кірістің мөлшері дивиденттердің өсіміне негізделген. Трансферттерді қоспағанда биылғы бюджет түсімінің жалпы сомасы 7 триллион 81 миллиард теңге болады деп көзделуде. Жоспардағы әлеуметтік экономикалық даму болжамы мен жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны 3,18% деңгейінде сақталды. Мұнай өндірісі 89 миллион тонна, ал бағасы барреліне 55 доллар төңірегінде қалды. Инфляцияның нысаналы дәлізі 4-6% мөлшерінде. Бюджет тапшылығы болса 1 триллион 365 миллиард теңге. Республикалық бюджеттің параметрлері нақталауды ескере отырып, мынадай болады. Түсімдердің жалпы көлемі 95 миллиард теңгеге өседі, және 10,7 триллион теңгені құрайды. Трансферттердің түсімдері, оның ішінде ұлттық қордан трансферттер өспейді. Шығыстар 95 миллиард теңгеге артады, бұлдың өсуімен сәйкес келеді. Республикалық бюджеттің шығыстар көлемі 12 триллион теңгеден асады. Лондон биржасына шығарылған Қазатомөнеркәсіп акцияларына инвесторлар тарапынан сұраныс артуда. Бүгін Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры ұлттық компанияның сатылымға қойылатын акцияларын еселейтінін мәлім етті. Мәселен, 26 қыркүйекте саудаға қойылған 9 миллион 963 мың депозитарлық құнды қағаздан 128 миллион доллар табыс түскен. Бұл Қазатомөнеркәсіп акциясының 3,18%-на тең. Бір бағалы қағаздың құны 13 доллар тұрады. Енді жыл соңына дейін Лондон қор биржасы мен татар Астана халықаралық биржасы арқылы компания акцияларының тағы 6% сатылымға шығарылмақ. Жалпы үкімет ұлттық компанияның 25% үлесін IPO-ға орналастырмақша. Қазір инвестициялық портфель 451 миллион доллар. Бұдан бөлек 2020 жылы Air Астана мен Қазақтелекомның да акциялары сатылымға қойылады. Нәтижелері Астана қорының биржасы мен Лондон қор биржалары тура бірдей үлеспен шықты, яғни 50-50%. Ол өте жақсы нәтиже деп айтсақ та болады. Сонымен осы орналастыру барысында біздің елге 128 миллион доллар қосымша қаражат кірді. Ол қаражаттың барлығы Самұрық-Қазына тобында қалмайды. Біз оның барлығын ұлттық фондқа аударамыз жақын арада.
Ал адам саудасынан түсетін жылдық заңсыз табыс 150 миллиард доллардан асад, ал әлем бойынша шамамен 40 миллион адам құлдықтың тұзағына іліккен. Бұл сандарды бүгін елордада халықаралық ұйымдар жариялады. Қазақстан адам саудасы бойынша қара тізімде 165 мемлекеттің арасында 83-ші орында. Яғни адам саудасы біздің елде де өршіп тұр деген сөз. Сондай-ақ жиынға Орталық Азия мемлекеттерімен қатар Ауғанстан және Иран елінің өкілдері қатысты. Қылмыстық топтар адамдарды сексуалды эксплуатация немесе күштеп жұмысқа тарту үшін пайдаланады. Жалпы миграция жөніндегі халықаралық ұйымның мәліметіне сүйенсек, заңсыз миграция жүйесінде әлем бойынша 5-7 миллиард ақш доллар айналымда. Демек, мұндай трансұлттық қылмыстардың түбінде заңсыз табыс жатқанын көріп отырмыз. Бізде мысалы 2017 жылы 250-ден астам адам саудасы бойынша қылмыстар қозғалған. Істер. Жылына, мысалы, Қазақстанда 100-ден астам адамдар осы адам саудасына құлдықтан құтқарылады. Елімізде ардагерлер туралы заң қабылданбақ. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі елордалық ардагер Александр Таркинмен кездесу кезінде хабарлады. Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, заңнама парламентте әзірленіп жатыр. Жаңа құжат барлық ардагерлер мен оларға теңестірілген тұлғаларға берілетін жеңілдіктер мен көмектердің бәрін жүйелеуді көздейді. Сондай-ақ министр 2020 жылдың қаңтарында зейнетақы мөлшерінің көтерілетінін тағы бір еске салды. Бірінші кезекте енді зейнетақы. Зейнетақының мөлшері қазір орта есеппен 86 мың теңге. Біздің 2 миллион 190 мың зейнеткерлеріміз уақытылы күнделікті оны алып отыр. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арналы жәрдемақымыз бар 40 мың теңгеден. Әрмен кеттік. Еуразиялық экономикалық одақ нарығы мен оның негізгі бағыттарын қалыптастыру тұжырымдамасы бекітілді. Бұл мәселе көтерілген Еревандағы жоғары экономикалық кеңестің отырысына президент Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Жиын барысында келісілген әріптестікке сәйкес 2025 жылға қарай Алматыда одақ мәселелерін қарайтын орган құрылмақ. Сондай-ақ бас қосу барысында ұйымның алдағы жылға арналған бюджеті, көлік және энергетика саласындағы заңнаманы үйлестіру жөнінде бірқатар шешім қабылданды. Күн тәртібінің негізі болған Еуразиялық одақ пен Сингапур арасында еркін сауда айналымы туралы келісімге қол қойылды. Арменияның премьер-министрі Никол Пашинян ұйымның халықаралық сауда экономикалық байланысты нығайта түсетініне сенім білдірді. Біздің ұйымның салалары арасындағы тығыз қарым-қатынастың нәтижесінде одақтың географиялық ауқымын кеңейтуге мүмкіндік туды. Бізге бүгінгі отырысты өткізу аса жағымды. Себебі мұнда Еуразиялық экономикалық одаққа кірмейтін екі мемлекет қатысып отыр. Ол Иран мен Сингапур. Бұл елдермен біздің одақ сауда экономикалық байланысты дамыту үстінде. Әріптестігіміз жалғасын таба береді деп сенемін. Сондай-ақ, одақтың комиссия кеңесі бизнес қауымдастықтан келіп түскен шағымдарды қарау мерзімін шектеуді қолдады. Аталған ұсыныс Қазақстан тарапынан айтылған болатын. Өз кезегінде Тоқаев халықаралық бірлестік үшін экономиканы цифрландыру жұмысы басты бағыттардың бірі болу керектігін нықтады. Сонымен қатар одақ сотының маңыздылығын арттыруды үндеді. Оған қоса мемлекет басшысы бірыңғай көлік жүйесін қалыптастыру ісін жеделдетуді айтты. Ал Британияның лейбористер партиясы премьер-министр Борис Джонсонға сенімсіздік танытып, вотум жариялайды. Осы аптада оны ығыстырып, уақытша үкімет құрамыз деген олар Еуропалық одақ құрамынан келісімен шығуды көздейді. Оны дайындау үшін Brexit мерзімін келесі жылға дейін ұзартпақ. Сол үшін референдум немесе сайлау ұйымдастырамыз деп отыр. Әзірге уақытша үкіметті кімнің басқаратыны белгісіз. Шотландияның бірінші министрі оған лейбористер жетекшісі Джереми Карвинді лайық көреді. Біз одақ құрамынан келісімсіз шықпау үшін күш біріктіріп жатырмыз. Премьер-министр заңға бағыну керек. Ол әлі ешқандай өтініш берген жоқ. Біз осы сәтті пайдаланып, оған сенім білдірмейтінімізді жариялап, қалайда жеңіске жетеміз. Бұл уақытта Индонезия халқы жемқорлыққа қарсы заңға өзгеріс енгізген билікке наразылық білдіріп жатыр. Оларға
жастарға сыбайластарды анықтайтын комиссия құзыретін шектеу ұнамады. Белсенділер мұның соңы парақорлардың көбеюіне алып келет деп санайды. Үкімет оларды тоқтату үшін күре жолдарды жауып, полиция су шашып, көзден жасағызатын газ атқылады. Бұл ашуға болқан халықты көтеріп жерді. Соңы төбелеске ұласып, көшеде жарылғыш заттар атылып, демонстраттар көлік доңғалақтарынан өрте бастады. Қазір ел астанасындағы қауіпсіздікті сақтау үшін 20 мың әскери жұмылдырылса да, олардың шамасы наразы халықты таратуға жетпей жатыр. Дәл осындай шеру елдің басқа да ірі орталықтарында да болды. Салдарынан 3 адам жан тапсырды. Оның екеуі студент. 100-ден адам ауыр жарақат алып ауруханаға түскен. Олардың арасында полицейлер де бар. Бейжіңдегі билік Гонконгке қатысты ұстаным өзгермейтін мәлімдеді. Ол бұрынғыдай бір ел екі жүйе принципіне сай болады. Си Цзиньпиннің айтуынша, Гонконгтың Қытайға түбі қосылары сөзсіз, оған ешкім де қарсы келіп тоқтата алмайды. Сонда ғана ол гүлденіп, материкпен бірге дамитын болады деді. Осы мәлімдемеден кейін Гонконгтегі наразы топ қатары көбейіп кетті. Олар бүгін кешке ең ірі шеру ұйымдастырамыз деп отыр. Ал жергілікті билік болса, Қытайдың 70 жылдығын тойлау үшін Бейжіңге аттанды. Қазір қала тұрғындарының пікірі әр алуан. Кейбір жастар айғай шудан әбден ығыры болған. Бастапқыда экстрадициялау туралы заңға қарсы болған қозғалыс мүшелерін қолдаған едім. Кейін олар шектен шықты. Елдің тынышын бұзып, мазасын қашырды. Жолдар жабылған соң жұмысқа баралмай қиналып кеттік. Осы уақытта Қытай билігі әскери қуатын паш етті. Бейжіңде республиканың құрылғанына 70 жыл толуына орай ауқымды әскери парад өтті. Оған Қытай халық азат ету армиясының 15 мың әскери қызметшісі, 580 әскери техника және 160 әскери ұшақ қатысты. Парадты аспан асты елінің төрағасы Си Цзиньпин қабылдады. Сонымен қатар онда жаңа әскери техника үлгілері жұртшылыққа алғаш рет көрсетілді. Әуеде ұшқан әскери ұшақтар, жойғыш ұшақтар, тік ұшақтар, көлік ұшақтар парадқа ерекше көрініс сыйлады. 1300 әскери қызметші қатысқан оркестр парадты музыкамен сүймелдеп тұрды. Қытайдың бітімгерлері де алғаш рет әскери парадқа қатысты. Жалпы шеру 80 минутқа созылды. Ал Сауд Арабиясы мұнай өндірісін толығымен бұрынғы қалпына келтірді. Бұл туралы ОПЕК-тің бас хатшысы Мохаммед Баркиндо мәлімдеді. Естеріңізде болса, осыдан 2 апта бұрын Сауд Арамконың мұнай кешендеріне әуе шабуылы жасалған болатын. Салдарынан тәулігіне 5,17 миллион баррель өндіріп отырған ел дағдарып қалды. Соңынан жергілікті билік мұнай тасымалын қазан айында қалпына келтіріп, өндіріс көлемін тәулігіне 9,18 миллион баррельге жеткіземіз деп хабар таратты. Барлық жүйе іске қосылған соң қарашада өндіріс көлемі 20%-ға көбейту көзделген. Сондай-ақ Сауди Арамконы IPO-ға шығару жұмысы да осы жылда жүзеге асырылады. Күні кеше 3,13%-ке дейін арзандаған ақш мұнайының бағасы бүгін 0,19%-ға өсім көрсетті. Оған Сауда Арабиясындағы өндірістің қалыпқа келуі және ақш пен Қытай арасындағы сауда байланысының жаңғыруы әсер етті. Бұл сұраныс көбейіп, экономикалық өсім артады деген болжам жасауға негіз болды. Мұнай бағасы тұрақтана бастады. Көрсеткіш апатқа дейінгі деңгейге жуықтады. Нью-Йорк тауар биржасында америкалық шикізат бағасы 48 центке көтерілді. Қазір баррелі 54 доллардан асып, 3.90-да шикізат 7,5%-ға дейін құнсызданып кеткен еді. Ал Brent маркалы өнімнің 1990 айындағы келісімдегі құны 0,7%-ға өсті. Қарашаға арналған контракт мерзімі кеше бітті. Сессия 1,8%-ға төмен көрсеткішпен жабылды. Сарапшылар жыл соңына дейін баға тұрақты болатынын айтады. Brent орта есеппен 69 доллар 19 цент, WTI баррелі 27 доллар 96 центке саудаланады. Оған Сауд Арабиясының өндірісті қалыпқа келтіріп, көлемін 20%-ға көбейтуге кіріскені ықпал етті. Қазір корольдік тәулігіне 10 миллион баррелге жуық шикізат өндіруде. Бұл ел әуе шабуылынан кейін кешендерін бірден қалыпқа келтіріп, бірде бір халықаралық тасымал шарттарын өзгерткен жоқ. Қордың негізінде барлық сұранысты өтеді. Теңгенің бағамы тағы да құлдырап, шетел валютасы шарықтай түсті. Нұрсұлтан мен Алматының айырбастау пункттерінде доллар 388-390 теңгеден саудалануда. Бұл ақш валютасының бірінші рет мұндай көлемде қымбаттауы емес. 7 тамызда да көк қағаз дәл осы межеге жеткен. Ал Қазақстан қор биржасының күндізгі сессиясында 388 теңге 48 тиын бағаммен 525 миллион 75 доллар айналымға шыққан. Қымбаттаған жалғыз доллар емес, сонымен қатар еуро 425 теңге 5 тиын, ресей рублі 6 теңге 2 тиынға сатылып жатыр.
Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда 5G интернет желісі 2021 жылы іске қосылады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Асқар Жұмағалиев мәлімдеді. Оның сөзінше, жоғары жылдамдықты интернет ең бірінші болып, адам көп шоғырланған 6 қалада орнатылады. Байланыстың 5-ші буыны 4G мен салыстырғанда 30 есе жылдам жұмыс істейді, деді министр. Айта кетерлігі, операторлар 5G желісін пайдаланған абоненттерге тариф құнын қымбат татпай. Сондай-ақ жаңа жүйені енгізу үшін үкіметтен де қосымша қаражат бөлінбейді, деді Жұмағалиев. Тарифтерге қарайтын болсақ, жалпы 3G-ден 4G-ге көшетін кезде ешқандай тарифтерді біз өзгерткен жоқпыз. Болашақта да тура осындай жұмыс болады. 5G-ге көшетін кезде тарифтерді біз көтермейтін боламыз. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің сөзінше 5G медицина саласына да жаңашылдықтар әкелмек. Мәселен, дәрігерлер алыс қашықтықтан ота жасау мүмкіндігіне ие болмақ. Айта кетейін, жаңа жүйе енгізілсе, ұялы телефондардағы сим-карталардың қажеті болмай қалады. Оның орнына e-sim жүйесі орнатылмақ. Ол бағдарлама ретінде құрылғының өзіне орнатылады, деді министр. Ал мемлекеттік қызметкерлерге смартфондар қайтарылу мүмкін. Бұл туралы жауапты агенттіктің төрағасы Анар Жайылғанова мәлімдеді. Қазір смартфонды пайдалануға рұқсат беретін нормативті құқықтық акт тиісті ведомствоның қарауында жатыр, деді Жайылғанова. Нақтырақ айтқанда, цифрлық даму, инновация және аэроғарыш министрлігі осындай ұсыныс жасаған. Жалпы мемлекеттік қызметкерлер әр уақытта мемлекеттік ақпараттық қорды қорғап жүреді. Бұл тұста смартфон өте қажетті дүние болып табылады, дейді мамандар. Яки кибер шабуылдардан қану үшін дәл осы смартфондар керек екен. Естеріңізде болса, 2018 жылы мемлекеттік қызметті атқарып жүрген азаматтарға смартфонды қайтару ұсынылған болатын. Алайда арнайы қосымшаларды жүктеуге тыйым салынып, фото және бейне түсіріліп жасауды бұғатталу тиіс еді. Айта кетейін, мемлекеттік қызметкерлерге 2016 жылдың наурыз айынан бастап смартфон ұстауға тыйым салынған. Сондай-ақ, мемлекеттік қызметтер жөніндегі агенттіктің басшысы президенттің жастар кадрлық резервіне тіркелу аяқталғанын хабарлады. Анар Жайылғанованың айтуынша, осы уақытқа дейін 7300 қазақстандық құжатын тапсырып үлгерген. Алайда олардың тек 300-іне ғана резервтен орын беріледі. Жалпы алғанда 13000-нан астам отандасымыз өтініш берген екен. Енді іріктеудің екінші кезеңінде үздіктер арнайы тест арқылы анықталады. Олар президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясында түрлі курстардан өтіп, кәсіби және тұлғалық тұрғыдан өсуге мүмкіндік алады. Әкімдер мен министрлер енді мектептерінде эко-сағат өткізетін болады. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев өзінің твиттердегі парақшасында мәлімдеді. Оның сөзінше, шенеуніктер мектепте сабақ өткізіп қана қоймай, оқушылармен бірге ағаш отырғызатын болады. Бір күнде 200 мыңға жуық ағаш егіледі, дейді министр. Акцияға елдегі 6000 мектептің 2 миллионға жуық оқушысы қатысады деп жоспарланған. Жалпы бұл шара жыл сайын 3 қазан халықаралық табиғатты қорғау күні қарсаңда өтетін дәстүрге айналмақ. Өзгере ақпараттар. Елордада латын жазуы негізінде жаңа қазақ әліпбиі мен ережелерін оқыту сыныптары ашылды. Бұл республика бойынша ашылған тұңғыш орталық. Қазір 3 қала мен 14 облыстан келген арнайы мамандар бірнеше күн оқытылып, арнайы сертификаттар алады. Содан кейін әдіскерлер біліп түйгендерімен өз өңірлерінде бөліседі. Айта кетейін, латын қаріптеріне жүйеленген жаңа қазақ әліпбиі мен емле ережелерінің құрылымын, жаңалықтары мен нормаларының ғылыми негізін меңгеру, ересек аудиторияға оқыту, түсіндіре алатын білікті тренерлер дайындауға мүмкіндік береді. Мемлекеттік қызметшілерді солардың барлығын басын қосып, осы бүгінменен 12-ші лек үлкен жаңағы семинарлар өткізіп жатырмыз. Жаңа жер-жерден келген мамандарды оқытуды осы өзімізде бастап жатырмыз. Бұл жердің артықшылығы сол жаңағы онлайн конференциялар. Біз облыстармен тікелей шыға береліміз. Сондай-ақ әр түрлі жаңағы орфографияға, терминологияға байланысты үлкен-үлкен жиналыстарды да осы жерде өткізіп жатырмыз.
Газет журналдар қосымша құн салығының босатылуы мүмкін. Парламент мәжілісінің депутаттары этникалық бұқаралық ақпарат құралдарын қолдау және дамыту мәселелерін талқылады. Аталмыш жиын барысында баспа басылымдарды қолдау үшін қабылданып жатқан шаралар туралы мәліметтер айтылды. Ақпарат комитетінің төрайымы Ләззат Сүйіндіктің айтуынша, елдегі этносаралық саясатты насихаттауға мемлекеттік ақпарат тапсырыс аясында 18 республикалық бақ нысаны тартылған. Ақпарат комитетінің төрайымы Ләззат Сүйіндік онлайн нұсқасы бар баспа басылымдарды 10 жылға қосымша құн салығынан босатуды ұсынды. Ал Амстердам 2020 жылы туристерге салынатын салықты көбейтпекші. Осылайша Еуропадағы ең қымбат қалаға айналуы мүмкін. Келер жылдан бастап туристер Нидерланд астанасында тоқтау үшін 3 евро төлеуге міндетті. Ал хостелдегі бір орынның бағасы қонақ үйге теңестіріледі. Ең қызығы жастық үшін де салық енгізілмек. Одан бөлек табиғатқа шығуға, қайық пен серуендеуге де төлем алынады. Қала билігі туристер ағынын азайту үшін осындай қадамға барып отыр. Өйткені жыл сайын мұнда 19 миллион адам келеді екен, ал бұл қала тұрғындарынан 20 есе көп. Салықтан жиналған ақша Амстердамның жөндеу жұмыстарына жұмсалмақша. Америкалық арман ертең ақыш уақыты бойынша сағат 12-де грин карта алу бойынша өтініштер қабылданады. 2021 жылға барлығы 55 мың жолдама беріледі деп жоспарланып отыр. Әрбір азамат www.dvlottery.gov сайтына кіріп өз өтініштерін 5 қарашаға дейін қалдыра алады. Жолдаманы ұтқаны не ұтпағаны туралы азаматтар 2020 жылдың 5 мамырынан бастап 2021 жылдың 30 қыркүйегіне дейін осы сайтқа кіру арқылы біле алатын болады. Және осы уақыт аралығында визаны алып, шетелге көшуіне мүмкіндік бар. Ағылшын тілін білу маңызды емес, өйткені бұл бар болғаны лотерея дейді шетелге жолдама ұтқандар. Сондай-ақ денсаулығы жағынан арнайы тексерістен өте алмағандар грин картаны ұтуына мүмкіндігі аз. Жұқпалы аурумен ауыратындардың шетелге кетуі тіпті қиындай түседі екен. Ал штатты грин картаны ұтып алған азамат өзі таңдайды.